Ванга. 2022 жылдың 22 желтоқсанында не жағдай орналуы мүмкін? Неліктен бұл күнді қауіпті санайды? Бұл күні не орналады? Армысыздар, құрметті көрермендер. Қазіргі таңда жиі талқыға түсіп жатқан тақырып Ванганың зеркалды дата туралы айтқан болжамдары. Естеріңізде болса, Ванга зеркалды даталардың аса қауіпті екенін ескертіп кеткен. Өздеріңіз білетіндей, бірінші зеркалды датада, яғни 2020 жылы, әлемде қауіпті пандемия тарады. Екінші зеркалды датадан көп замаяқ, әлемнің экономикасын бірден сүріп жіберген Ресейдің Украинаға қарсы соғысы басталып кетті. Яғни, атақты болгарлық көріпкел Ванганың болжамдары тектен-текке айтылмағанын және жай сөз емес екенін ұғуға болады. Ендеше, сондай маңызды болжамдардың бірі не жайлы екенін ашып алсақ. Алты екілік күндерінде барша адамзаттың өмірінде күрделі кезең басталады. Болжамды зерттеушілер осы жылдың 22 желтоқсанында барша адамзаттың өмірін өзгертетін жағдай орын алуы мүмкін деп жорамалдайды. Ванга дәл осы күні әлем елдеріндегі саяси текетірестер, көтерілістер, келіспеушіліктер мен наразылықтар өзінің шарықтау шегіне жетеді дейді. Ескі одақтар бұзылып, жаңа одақтардың қалыптасу ықтималдығы өте жоғары. Ең ауыр кезең желтоқсан айы мен келер жылдың ақпан айлары болады дейді. Саяси жағдайлардан бөлек, жер бетінде қауіпті табиғи апат орын алуы мүмкін дейді кейбір зерттеушілер. Ванга айтқандай, жер бетін қара бұлт шабады. Күннің көзі ұзақ көрінбей, кейіннен жерге қатты жақындап қыздырады. Осылайша баланс бұзылып, түрлі табиғи апаттар орын алады. Ал келер жылға келер болсақ, кей елдер үшін расында да ауыр болатын сияқты. Себебі, көріпкел кей елдер арасында әскери даудамай орын алып, тіпті 20 жылға дейін созылатын араздық күтуі мүмкін дейді. Алайда, одан кейін жер бетінде ұзақ жылдар бойы бейбітшілік, татулық орнайды. Сондай-ақ, Ванга жер өз орбитасынан 5%-ға дейін жылжитынын болжаған. Мұның өзі жер бетіндегі климаттың өзгеруіне, ал бұл дегеніміз табиғи апаттардың орын алатын тұспалдайды дейді кейбір ғалымдар. Атақты Ванга жалпы адамзаттың қарым-қатынас туралы да біраз болжамдарын айтып кеткен. Оның ішінде адамдардың бір-біріне деген жеккөрініштілігі артып, сыйластықтың азаятыны. Көріпкел мұндай қауіпті зеркалды даталардан аман шығу үшін адамзатқа барынша бірге болып, бейбітшілікте, татулықта болу керектігін ескерткен. Әлбетте, кезінде бұл болжамдарға талай адам күле қараған. Десе де, қазіргі уақытта мұның қаншалықты рас, шындыққа айналып кеткенін өздеріңізде көріп жүрсіздер. Тіпті көріпкелдерден бөлек жаратушымыз Аллах Тағаланың жіберген қасиетті Құран кітабының өзінде де ақыр заманның талай белгілері көрсетілген емес пе? Сондықтан да құрметті достар, бір-бірімізге барынша мейірімді болып, бес күндік мына жалған дүниеде араздыққа, дұшпандыққа, қатыгездікке жол бермейік. Аман, сау болыңыздар. 21 желтоқсанда не болады? Ванганың ескерткен күні жақындап қалды ма? Ғалымдар не дейді? Не дейді? Не дейді? Не дейді? Не дейді? Не дейді? 25 жыл бұрын ата әлемге танымал болгарлық көріпкел Ванга қорқынышты көріпкелдік болжам айтқан болатын. Оның сөзінше, арадағы 20-30 жылдың ішінде жер бетінде жаһандық апаттар орын алып, барша адамзат зардап шегуі мүмкін. Ал Вангадан оның қай күні болатынын сұраған кезде, ол екі саны 5 рет қайталанатын күні орын алады деп жауап берді. Көптеген ғалымдар аталған датаны коронавирусқа қатысты айтылған болжам деп, 2020 жылы Ванга айтқан екі санның 5 рет қайталанатын күнін болжады. Оның біріншісі 22 ақпан 2020 жыл. Бұл уақытта жер бетіне қауіпті індет коронавирус тарады. Ванганың көріпкелдік болжамдарын тұспалдаған адамдар ең қауіпті дата 22 желтоқсан болуы деп болжауда. Себебі ақпан айында Ванга айтқан жер бетіне түсетін сұмдық апаттар орын алған жоқ. Көріпкелдердің заңы бойынша айналы сандағы даталар өте қауіпті даталар болып саналады. Екі саны 5 рет қайталанатын күнді тек қана Ванга емес, басқа да көріпкелдер қауіпті санайды. Ванга екі саны 5 рет қайталанатын күні жер бетіне көлеңке түседі. Біздің көріп тұрған нәрселеріміздің барлығы жер астына түседі деп болжам айтты. Ғалымдар
Көріккелдің бұл болжамын жоққа шығаралмады. Шынымен де жер бетіне астероид ОР-2 құлауы мүмкін деген қауіптің бар екенін де жасырмады. Бұл жайында НАТО-ның өзі де ресми ақпарат берген, бірақ Ванганың тікелей болжамдарында астероид емес басқа да алапаттың әсері болатын айтылған. Сонымен ол қандай апат? Ванга тұмыды елдері, оның ішінде Ресей, Қазақстан, Украина секілді елдерде аса қорқатын жойқын апат болмайды. Нағыз жойқын апат Құдайдан безген, рухани сенімі төмендеген елдерде орын алады деді. Бұны көп деген адамдар дамыған елдерге қатысты айтылған болжам деп санайды. Мысалы, Жапония, АқШ, Европа, тағы да басқа атеистік көзқарасты ұстанатын елдер. Сонымен Ванга айтқан айналы дата 22 желтоқсан күні не болуы мүмкін? Қазірдің өзінде көп деген ғалымдарды дәл осы күні ғарыштық кеңістіктен төнетін құбылыстар орын алып, жер беті бұрынғысынша болмайды деген түрлі болжам жасауда. Әрине, егер де осындай қауіп төнбесе, ешкім де дәл бұл дата жайлы айтпас еді. Ал астрологияға сенетін болсақ, дәл осы күн ең қауіпті күн болуы мүмкін. Оған себеп жоқ емес. Дәл осы күні екі ең ірі планеталардың бірі бір-біріне тығыз байланыс жасай отырып, жақын жүру кезеңі өтеді. Нақтырақ айтқанда, Сатурн мен Юпитердің жанысуы. Екі алып ғаламшар бір-бірімен жақындасқан кезде жер бетіндегі адамдар екі алып ғаламшарды бір-біріне қосылып қалғандай көретін болады. Сіз бұл құбылыстың болатын күніне мән беріңіз. Сонымен 21 желтоқсан 2020 жылы уақыт 21-ден 21 кеткенде екі ғаламшар бір-бірімен тоғысады. Бұл не қылған сандар? 25 жыл бұрын Ванга бұндай құбылыстың болатынын қайдан білген? Екі ғаламшардың жанасуы 21 желтоқсан кешкілік болатын болса, неліктен 22 желтоқсанға қатысты қорқынышты болжамдар айтылады? Ғалымдар бұл құбылыс жер бетіне бірден сол мезетте әсер етпейді дейді. Арада бірнеше сағат өткен соң барып, ғарыштағы қысым өзгеріп, жерге бірнеше сағаттан кейін ықпал етеді дейді. Оның себебі жер шары мен сол ғаламшарлардың ара қашықтығының өте алыстығы. Оның үстіне небәрі 2,5 сағаттан кейін жер бетіндегі уақыт бойынша Ванга айтқан 22 желтоқсан болады. Дәл сол екі ғаламшардың жақындасуы орын алған сәттен бастап, біз жер бетіндегі өзгеріске мән беруіміз керек. Бұндай құбылыс еш өзгеріссіз қалмайды. Ванга айтпақшы, алып ғаламшарлардың көлеңкесі жер шарына құлайды. Біз күн жүйесіндегі ғаламшарда тұрғандықтан, алып ғаламшарлардың жанасуы жер бетіне түсетін күннің сәулесін бұғаттауы мүмкін. Аталған екі ғаламшар жер бетінен 300 есеге ауыр, әрі сол көлемде жер бетінен алыбырақ екенін ұмытпаңыздар. Ал егер сонша қауіп төніп тұрса, ғалымдар неліктен бұл қауіпті ашып айтпайды? Неліктен қорғану шараларын бастауды ескертпейді? Себебі бұл құбылыстың немен аяқталатынын нақты есептеу мүмкін емес. Адамзат ешқашанда бұндай құбылысты бастан өткермеген дейді. Оның үстіне ғалымдар өздерінің беделін ойлайды. Егер қате болжам жасалса, халық алдындағы беделін түсіріп, немесе сенімін жоғалтып алудан қорқады. Ал біз сияқты қарапайым зерттеушілер бұндай ақпараттардан қорықпауымыз керек. Әрине, ненің болып, ненің қойырын кесіп айта алмаймыз. Тек ғылымдағы құбылыстардың бетін ашып, көріккелдердің болжамдарын талдап көре аламыз. Енді мұқият тыңдаймыз. Астрология ғылымында Сатурн мен Юпитер ғаламшарларының өзара әрекеттесуінің 3 циклы бар. Бірінші цикл кіші цикл деп аталады. Ол 20 жылға созылады. Бұл уақытта жұлдызнама белгілерінің өзгеруі орын алады. Себебі оларға қатысты ғаламшарлардың байланысы өзгермек. Алып ғаламшарлар тоғысқан кезде жер немесе от, су, ауа белгілеріне қатысты орын алу сурет ауысуы ықтимал. Ал бұл құбылыс халықтың өміріне де ықпал жасайды. Экономикалық тапшылықтар, көтерілістер, саяси өзгерістерге алып келеді. Одан кейін екінші орташа цикл бар. Бұл құбылыс әрбір 240 жылда қайталанып отырады.
дәл осы цикл бізге қызықтырақ болмақ. Себебі, дәл осы жылдың 21-ші желтоқсанында жер бетіне қатысты осы құбылыс күтілуде. Астрологтар бұл орта цикл жер бетіне ауыр өзгерістер мен күрделі жағдайлар алып келуі мүмкін деп болжауда. Бұл дегеніміз жаһандық төңкерістер, даму сатысындағы тапшылықтар, дін мен мәдениеттегі төңкерістер, ең сорақсы әлемдік деңгейдегі апаттар орын алуы мүмкін. Аталған циклдың үшіншісі және ең алыбы бұл әрбір 900 жыл сайын қайталанып отыратын цикл. Ұлы цикл адамзат дамуына үлкен өзгеріс алып келеді. Бұл цикл орын алғанда бір мемлекет жойылып, жаңасы пайда болып, адамзат үшін өте үлкен өзгерістер мен құбылыстар жүріп тұрады. Алайда бұл құбылысты қазіргі жер бетіндегі адамдар көре алмайды. Бірақ та біз осы уақытта ортаншы циклдың куәгері боламыз. Енді көріпкелдің болжамына кезек берейік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, 2020 жылдың өзі зеркалды жыл болып табылады. Көріпкелдің айтқан болжамына осы жылдың 22-ші желтоқсаны тұспа-тұс келіп тұр. 21-ші желтоқсан 2020 сағат 21:21-де жаңа атап өткен ортаншы цикл басталады. Яғни Сатурн мен Юпитер ғаламшары бір-бірімен жақындасады. Бұл құбылыс әрбір 240 жыл сайын орын алып тұрады. Ванга жер бетіне дәл осы күні аталған құбылыстың салдарын былай дейді. Жерге көлеңке түседі. Ал біз бұл уақытта жақындық өзгерістерді күтуіміз керек. Адамзаттың ойлауы, бір-бірімен қарым-қатынасы, ой өрісі, толық өзгеріске ұшырап, табиғи апаттар, құбылыстар орын алады. Бірақ оның алдында жер бетінде бұрын-соңды болмаған індет келеді. Алайда оның емі кейінірек табылып, миллиондаған адамдардың өмірін жалмайды. Егер адамзат баспен ойланбаса, бұл аурудың неліктен жоғары жақтан келгенін түсінбесе, жер бетіне бұдан да сұмдық індет жіберіледі. Табиғатқа жасалып жатқан қасақана, зұлымдықтың барлығы жоғары жақтан осындай ауру індет арқылы жазаланады. Достар, індет жайлы Ванганың бөлек шығарылымы арнай жарық көрген болатын. Оны төмендегі сілтеме арқылы табаласыздар. Бір-бірімізді сыйлап, жақындарымызға қамқор болып, денсаулығымызды күтейік. Алдағы уақытта қызықты деректерді міндетті түрде назарларыңызға ұсынып отырамын. Көргендеріңізге көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.